9 жылдың торабысын алған Арыс қаласында тәуелсіздік мерекесінің 28 жылдығы тойланды. Айтулы шарада ауданның өсіп өркендеуіне үлес қосқандар мен ағымдағы жылы орын алған төтенше жағдай кезінде қаланы қайта қалыпқа келтіру жұмыстарына атсалысқан азаматтар марапат төрінен көрінді. Тәуелсіздік күні ғасырлар бойы азаттық аңсаған халқымыздың өшкені жанып, ең асқақ арманы орындалған ата-бабаларымызға арман болған тарихи күн биыл ұлы дала елінің тәуелсіздігіне 28 жыл толып отыр. Осыған орай қос өзен арасында орналасқан Арыс қаласының мәдениет үйінде тәуелсіздік мерекесі аталып өтті. Салтанат шараға қала әкімі Мұрат Қадырбек, әкім орынбасары, мәслихат депутаттары, мекеме бөлім басшылары мен қызметкерлері, партия өкілдері, зиялы қауым, үкіметтік емес ұйымдар, этномәдени орталықтың және бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. Жиында сөз алған қала басшысы өз құттықтауын жеткізді. Көкірегі ояу, кез келген азамат тәуелсіздік бізге менің еліме не берді, қолымызды неге жеткізді деген сауалды өзіне қоймай тұра алмайды. Мемлекетіміздің тәуелсіздік жылдарындағы табысты толы шежіресіне көз тастай отырып, біз қайта құрудың, өсу мен өркендеудің жолында қаншалық ауқымды жұмыстар атқарылғанын сезінеміз. Қазақ елінің осынау жылдарда сол қол жеткізген жетістіктері Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың есімімен және оның сарабдал саясатымен тікелей байланысты. Тәуелсіздік қазақ халқының басына қонған бағы, ең қастерлі құндылығы. Қай заманда қай елде болмасын, бұл күн тарихи күн болып саналады. Себебі кез келген мемлекет тәуелсіздікке қол жеткізу арқылы ғана өз дамуының жаңа дәуіріне қадам басады. Бұл тұста аудан тұрғындары өздерінің ізгі ниетінде жеткізді. Кешегі апат кезінде де мына еліміздің бірлігін көрсетіп, тәуелсіздік сонда ассамблея халықтары, бүткіл қазақстандықтар қол ұшын созып, біз жалғыз қалған жоқпыз. Біздің жаңағы осындай апат кезіндегі көрген қиыншылығымызды ел болып, бірге болып көтеріп, бүгін енді мінекей апаттанған, айбаттанған керемет қала болып тұрмыз. Соңымызға құшын. Сондықтан мінекей бүгінгі мереке құтты болсын. Еліміз тыныс, аспанымыз ашық болып, тек қана осында жақсылықта кездесе берейік. Мереке құтты болсын. Тәуелсіздікке 28 жылмен бәріңізді құттықтаймын. Осы жыл жастар жылы бізге көптеген жеңілдіктер жасалып, бізді сол биіктерге көтеріп, өнер жағынан да, басқа жағынан, спорт жағынан да көптеген іс-шаралар өтуде. Осы үшін қазағым 86 жылғы аналарымызды, ағаларымызды, бәрімізді рахмет айтамыз. Осылай біздің күлі ойнап жүргеніміздің бәрі солардың арқасында. Салтанат шарада сөз алған қала басшысы ағымдағы жылы қалада атқарылған жұмыстарға тоқталып, сала үздіктерін марапаттап, алғыс хаттар табыстады. Салтанат шарада қалалық мәдениет үйінің өнерпаздары жырдан шашу шашып, Арыс аспанын әнге бөледі. Бұл іс-шарада біздің Арыс қаласының жаңағы мәдениет үйінің концерттік бағдарламасы өте жақсы өтіп жатыр. Және біз, мен батыр ана ретінде бүткіл тәуелсіздігіміз тұғырлы, еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Барлық батырлар атынан, аналар атынан бүгін тәуелсіздік күнін құттықтаймын. Мерекелік жиында мені осылай мадақпен марапаттап отқанына қуаныштымын. Бүкіл қазақ елін, қазақ жұртын, Астана Республикасының тұрғындарын, Түркістан облысы тұрғындарын аталмыш мерекемізден Астана Республикасының тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Биыл міне 28-ші тәуелсіздік күнін атап өтіп жатыр екенбіз. Бүкіл елімізге амандық, жұртымызға тыныштық, бейбітшілік. Әдемі жақсы күндеріміз алда болғай. Рухы биік, намысы берік бабаларымыздың ғасырлар бойға асыл мұраты азаттықты аялау, тағдыры ортақ тұтас халқымыздың татулығын сақтау біздің басты мұратымыз. Мақсат Тоқсанбай, Ағабек Қазанбай, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.